Петропавлда жанар жаған уай құю бекетінде өрт шықты. Тілсіз жау станцияға газда келген жүк көлігінен шыққан лезде лап берген оттан жүргізуші зардап шекті. Денесін күйік шалған ер адам ауруханаға жеткізілді. Дәрігерлердің айтуынша оның жағдайы ауыр. Оқиға орнына келген құтқарушылар газ құбырын өшіріп жарылыстың алдын алды. Қазір болған жағдайдың себеп салдары анықталып жатыр. Болжам бойынша өрттің тұтануына техникалық қауіпсіздік ережесінің сақталмауы себеп. Бірінші бөлімшелер 2 минуттың арасында оқиға орнына келіп, бірден өрт сөндіруге кірісіп кетті. Қасында тұрған осы газ құю бекеті және ол жердегі көлікті жөндеу станциясы, сонымен қатар осы жердегі осы газ құю станциясының 10 тонналық газ цистернасы аман алып қалуға мүмкіншілік берді.